Жаңа оқу жылына санаулы күндер қалғанда мектепке дайындық қыза түсті. Ата-аналар оқу құралдарымен қажетті киім-кешекті жаппай сатып алуда. Ал биыл бір баланы қажетімен қамтамасыз етуге қанша қаражат кетеді? Әріптесім Гүлжайна Өмірбек зерттеп көрді. Жазғы демалыстың аяқталуына тура үш апта қалды, ал ойын баласы мектепке асықпайды. Бірақ дәл осы кезде ата-ананың қызу дайындығы басталады. Керемет Тәжібай қызы да балаларының ел қатарлы сабаққа барғанын қалайды. Отбасының жалғыз асыраушысы күйеуінің жалақысын жинап, мектеп жасындағы балғындарына оқуға қажетті киім-кешек пен керек-жарағын алып бермекші. Үш балама биыл мектепке барады, Алла қаласа со үшеуіне киім таңдап жүрміз. Базарлардың барлығын көрдік, бағалары сапасына қарай екен. Енді әрине қалтамыз көтергеніне қарай балдарымызға алып берейін деп жатырмыз киім. 6 жасар Мейірхан биыл бірінші сыныпқа барады. Мектеп табалдырығын алғаш рет аттағай отырған бүлдіршінді киіндіру үшін кемінде 20 мың теңге жұмсалады. Бұл базардағы ең төменгі баға. Бишкектен әкелеміз. Бағалары сол бізге өшерге сатуға тиімді, жақсы. Ер баланың шалбары, анау жинси сияқтылар Пекиннен келеді олар. Олар классический 3000-нан, 2500-нан костюм, шалбар, тройка, жикетмен, жомна сен ер балаға. 8000 дейді, 7000 дейді, ең қымбат енді. Оның өзі 5000-нан аяқтан әкелеміз, 1-2000 қоямыз, біз көп қоямыз. Ең арзаны жаңа 5-6 мыңға береді. Базардағы саудагерлер көбіне Қытай мен Қырғыздың киімін саудаласа, жас кәсіпкер Гүлярайдың отандық форма сатып жүргеніне 3 жылдан асқан. Мұнда еліміздегі 6 фабриканың өнімі бар. Бірақ ата-аналардың сұранысы бойынша соңғы жылдары Ресей мен Түркиядан да мектеп формасын алдыртқан. Әрине енді айырмашылығы бар бағаларда. Мысалы, егерде ұл баланың киімін алатын болсақ, жаңа костюмы, ішіндегі күртешесі, шалбары Ресейдікі 15 мыңнан жоғары болады. Түркиянікі 15-16 мыңнан арасында. Ал Қазақстанда біздің дүкенде мысалы Шымкент қаласының фабрикасы бұл 12-13 мыңға дейін барады. Петропавловск қаласының өнімі бұл да бір 12-14 мыңның жуырында. Сауда жасамас бұрын мектеп формасына қатысты бірыңғай талаптың барын ескерген жөн. Мәселен, Астанада оқушының киімі қою көк түсті классикалық стильде болуға жет. Сондай ақ формаға мектептің эмблемасы тігілуі шарт. Оған дейін біз қалай жасайтынбыз? Әрбір атана, әрбір мектеп атаналармен бірге келісіп, бір жеткізушіден бірыңғай өздеріне сай үлгіде форма тіктірілетін. Ол көбі атаналарын арасында наразылық тудырады. Сондықтан барлығы бір келкі болсын. Біз ол форманы атана, мысал үшін, базардан алама, өз тігіп алама, Алматыдан алып келеме, басқа қаладан алып келеме, ол оған байланысты болмайды. Ешқандай жеткізушіге деген байланысты біз жойып отырмыз. Тек қана қою көк түспен классикалық үлгі ғана сұрап отырмыз ата-аналардан. Яғни, атана қалтасының көтергенін таңдайды. Қол жетімді баға әзірге Қытай мен Қырғыздың өнімі ұсынып отыр. Ал өзімізгі одан бір саты жоғары. Сонымен қыз бала мен ұл баланы киіндіру құнында айырмашылық бар болып шықты. Мысалы, ұл балаға 40 мың теңге, ал қыз балаға шамамен 45 мың теңгеңіз шығындайсыз. Бұл қала базарларындағы орташа баға. Енді оған кеңсе заттарының құнын қосыңыз, яғни 14 мың теңгені. Сонда бір баланы жаңа оқу жылына дайындауға кем дегенде 50-60 мың теңгеңіз кетеді. Гүлжайна Өмірбек, Айбол Садов, Атамекен, Бизнес арнасы.